Қытай үйкеметінің ұйғырларыны нишан қылған сиясы бастыру шәріктінің әң типік іпаділердің бірі болған лагерлер мәселесі қалқарадығы әрқайсы ақпарат уасындарда қызық темілердің болыш көлін бірге әр саха кішілерінің мұ зор дұрқытыда болуатқалық әмәлі. 15 апрель күні Вашингтон шәрідікі али білім үртірінің бірі болған Джордж Вашингтон университетіде етілған ұйғырлар диярдығы зор тұтқын мәселесіге бейгіштанған мұакеме еғініне әнішінің жүмлісіден дейішкі болуды. Мәскүр университетінің қанун институтыда етілған бұй еғініға қанун пәлірі профессори Ралф Стейнхард рәсетчі болды. О, алды білін бұқытымғы еғініға тәкіп қылынған мұтәхәсілерінен бірмін-бір тоныш тұрып чықты. Андын уйгырлар дуч келеваткан зор туткун темисидеги бу муакеме йыгынына неме үчүн эмгелекте мушу мектепте эчиш тогору кеп калганлыгы хакындагы суалны бу фаалиятын ташкиллеген профессор Дональд Кларкка абалы кылды. Профессор Кларк сөз элеп, уйгырлар дуч келеваткан зор фажиянын бу катемке йыгынны ташкиллешке түрткү болганлыгын. Чүнки азыр Кытай өкмөтүнүн террорлукка каршы туруш намында бүткүл уйгырларны ужум нишаны кылыпаткандыгын алайы тактиледи. Шындақла Қытай өкіметі зор көлемде түркі милләтлерге мәнсіп болған ұйғырларының мәдениет ва милли кемлікіге ұжым қылыватуды дейшінің еш қанчы көптір бетілмеген тәсвір болудығылығыны. Чүнке террорлықны бағаны қылып, 1 миллиондан артық адамны лагырға солу велеш. Миллионлыған гүдәхлеріні қаранчықсыз қойуш. Бүткіл ұйғырларыны назаратке елеш дегендік тәдбірлерінің азыр ұйғырлар диярының толымы қабахәтлік бір мақанға айландыр қойғалықыны. Шуңа мұшындақ бір муакеме йығынны ұйыштырыш арқылық көпчілікне бұ әфаллардың хәвердар қылыш зөрір болып қылғалықын баян қылды. Шуныңдың кейінгі сөз темесе Қытай өкіметі барлық ұшырларыны шүнчі қаттық контрол қылаватқан әфалда ұйғырлар дұш келаватқан пажиелерінің еніңлі ташқы дүнияға мәлім болғалықы, әмді бұлардың қандақ мәлім болғалық әқі де болды. Вашингтон шәрдікі ұйғыр адуға, ұйғыр инсан нәқлері құрылышы тәшкілаты идары әйетінің рәйесі Нури Түркел сөзеліп, бұй ақтыки хәбірлердің әң дәсіліп лагеріні көрген кішілер арқылық ташқы дұнияға мәлім болғалықыны. Кейінче лагер шайетлерінің ұттырғы чықшы, германиялік мұтәхәсіз Адриан Зенізға оқшаш мұнасуатлік алымларының үзденішілері, Шавын Жанға оқшаш кішілерінің сүні әміратын тартылған сүретлер арқылық лагерлерінің саны, орны вә көліміні іспатлышы білен ғарып ақпаратының бұ ішлерінің хәбәрдар болғалығыны. Ақырда Америка өкемет дайрылары вә БДТ-нің нөвәтті лагерлерге қамалғаларының саны алды қачан 1 миллиондан ешіп кеткенлігі әқіде сөз қылышқа өткенлігінің ұттырғы қойды. Инсан нәқтілеріні күзіттіш тәшкілатты Қытай іштір білімінің мудері Софи Ричардсон бұның қошым чықылып, Қытай өкіметінің әң дәсіліпті бұл лагерларының мәвжудтығыны инкар қылғалдығыны. Кейінче лагер шайетлерінің баянлары, ташқы дүнияға мәлім болған пакетла вә башқа амылларының бесін білін бұл орылларыны кәсіпі тәрбиелеш мектепліре дейішке мәжбір болғалығын тәкітледі. Вақытымқи мухакеме йығынының елін бір мехмені, Джордж Вашингтон университетінің профессоры Шан Робертес бұяқтыке ұшырлардан дәсіліп, тор дүниясыды мұтарқалық алықыны. Болып мұ үндейдер сұпсы арқылық көп ұшырлардан мәлім болғы алықыны. Бұ жәриянда бір қысым кішілер оқшымыған кесімдерге бұйырылған болса, ене ғайет зор сандыке кішілердің ғазырғы қадар лагерді қамақ түшкенлікіні. Бұдыңдың башқа нәт 100 мін кішінің күндізлік тәрбиелешке беріват қалдықыны. Әмділікті болса, лагер мәхбустарының ішкерге өткілуат қалдығы әқеде түрлік ұшырларының отырға чықуат қалдығыны әсілетті. Мұқатымқи еғында алайыда муакеме қылынған ене бір нұқта Қытай өкіметінің неме үшін лагерлерінің кеңейтіші болды. Софи Ричардсон бұ уақытта сөз қылып, Қытай өкіметінің әр қыл шекілдерді yol қойышы арқылық еллардың бен ұйғырла вә оларының милли, дини кенлікіні хүніклештіріш қайышының барған сірі юқыры пәлліге чыққалдығыны. Бұның білен Қытай өкіметінің террорлық білен бағылынышы бәкілі қойық болған ұйғырларының бастырышыға жамаат пікіре таярланғандығын тәкітледі. Нури Түркел болса бұның қошым чықылып, нөвәттікі сиясы бастырышта ұйғырлардың башқа бір қысым қазақ, қырғыз қатарлық башқа милләтлердің мұ барлығыны. Әмма бұ милләтлердің ешқачан Қытай өкіметі айтқандай террорлық білен бағылынып бақмағандығыны. Яны келіп ұйғырлардың чыққан хайыр сахабатчылар, табиғи пән алымлары, санаткарлар дегендек сиясы білен ешқандай алақысы жоқ кішілердің жүзләп, мыңлап тұтқын қылыныватқандығыны. Әмгелікті болса ұйғыр аялдарыны Қытай көшмендерге мәжбүрі тойлаш тұрыш қылмышының юқыры пәлліге чықуат қалдырғаны. Лагерлер хақыда ашқара алда тәрбиелеш мәркәздері мәктәп шекілді лайеленген, әрби шекілді башқұрылдыған, түрмеге оқшаш қоғдылдыған орын деген баялыларының Қытай ақпаратының ер алғалығын баян қылды. Шындақла мұшы әхваларыны ұмымлаштырып қарағанда нөвәтке сиясы бастырыштың мәқсіде құдды Қытай өкемет қадымлары айтқандай ұйғырларының нәсәбіні үзіп ташлаш, елтізіне кесіп ташлаш, мұнасуетіне үзіп ташлаш, мәнбәсіне кесіп ташлаш, кәлікіне көрі өліш мүмкілікіні білдірді.
Yığında otturğa koyulğan yenidir mühim nokta Uyğurlar diyardaki lagerlerden kanun cihette kandak asasqa ilgiş geldiği buldu. Profesör Donald Clark bu vaqta söz qilib, Xitayning hech qanday qonun nizomlaridan bu xildagi lagerlar masalasini qonunli qilib ko'rsatadigan biror moddadan topqila bo'lmaydiganligini. Xitoy imzo qo'ygan xalqaroliq ahdnomalarning bu lagerlarning mavjud bo'lishini himoya qiladigan mazmunlar bilan ta'min etmaydiganligini alohida ko'rsatib o'tdi. Muhokama jarayonida lagerlar masalasi o'tirg'i chiqqandan buyon muhojiratdagi uyg'urlarning bunga qarshi qanday faoliyatlarda bo'layotganligi bu xil bosturishlarga bilib bilmay hamkorlashib qolgan amerika shirkatlaridan cheklash uchun amerika hukumatining qanday ishlarini qilayotganligi shuningdek islom dunyosi va musulmon ellarining bu masaladagi pozitsiyasi xitoy hukumatining iqtisodiy ustunlikni ko'zir qilib haqiqatni qanday oyoq osti qilayotganligi qatorliqlarimi o'xshamagan nuqtalardan bayon qilindi Yig'inning oxiridagi savol-javob bo'ligida yig'in maydonidagi o'quvchilar va har soha kishilari lagerlar masalasini cho'ridigan holda o'zlari qiziqqan nuqtalar bo'yicha bas-basda savollar so'radi. Ularning lagerlar masalasiga bakli qiziqqanligi so'ralgan savollarning ko'pligi va ko'pxilligidan monumentlar chiqib turadi. Yig'in oxirida biz Sofiya Richardson xonimdan ayrim suhbat qildik. Biz uningdan bir qism kishilarning uyg'urlar duch kelayotgan fojia, ya'ni inson haqlari doirasidan xalqqa ketganlik javob qildik. Uning bu haqda qanday qarashda ekanligini so'radik. Human Rights Watch has described the crisis in Xinjiang as the worst human rights problem inside China since Tiananmen, that the scope and the scale of the detentions inside the camps along with all of the abuses about religious freedom, culture, identity, harassment outside the camps add up to human rights violations of a scope that we haven't seen in 30 years. Well, these are terms that have very specific legal meanings, and I'm not sure that the facts quite fit the use of those. And that's where, you know, legal authorities like, for example, the International Criminal Court or the kind of legal analysis that could be done by a law school would be extremely helpful. Qonun fanlari professori Donald Clarkmo ayrim ziyoratimizni qabul qildi. Biz uning bilan lagerlarning qonuniy asosi to'g'ri so'zlashganimizda, u bu masalani Xitoy qonunlari orqali har qancha qilib mu yo'llik qilib ko'rsatkilib bo'lmaydiganligini bildirdi. Well, so as I was saying in the panel today, the Chinese government is in many ways not restrained by Chinese law. So, for example, you know, these detentions taking place in Xinjiang are not justified under Chinese law. Even under Chinese law, they're not justified. So, in that sense, yes, it's correct to say the Chinese government is not constrained by Chinese law. Oxirida Uyg'ur advokat Nuriy Turkel bilan ayrim suhbatda bo'lganimizda u hozir Uyg'urlar diyordagi zulmga qarata muhojiratdagi Uyg'urlar qilayotgan xizmatlarning muayyan unumi bo'ladiganligini alohida ta'kidladi. Muhojiratdagi Uyg'urlarning hozirga qadar qilayotgan xizmatlarining ko'pincha unumini ko'ryapmiz. Masalan, guvohlik berish, kishonlarda obzorlarni yozish, o'zining kechirmishlarini social mediada, ijtimoiy tarmoqlarda tushuntirish, namoyon qilish, tashviq qilish. Lekin bu har türlü hükümetler bilan bo'lgan munosabatda aktiv faoliyatlarni berish, masalan, ko'rishdek, telefon qilishdek degandek. Yani buning ba'zi jihatlarga unumi yaxshi bo'lganidan qalay qanchalikmi bo'layotgan ahvol turadi-da, iliqli kuchini, diqqatini markazlashtirmaslik ahvolida. Endi hozir buni qanday bu hozirgi bu vaziyatni qanday o'zgartirish kerak degandan bizning shu g'arb dunyosida yashayotgan uyg'urlarimiz o'zining kibi vatandoshlik huquqini, burchini to'nib etish kerak. Qandaydir bir hukumat ularni izlaydigan bir omil emas, hukumat ularning xizmat olan bir amil, ijobiy amil ko'rib, hukumatlarni o'z tutayotgan yerlik parlamentlarni ish qilish kerak. Bu qatimqi yig'indan asosiy ishtirokchilari bo'lgan qonun fanlaridan o'quvchilari bu qatimqi leksiyadan uyg'urlar va ularning hozirgi ahvoli haqida atroflik tushunchaga ega bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, George Washington universitetida bu xildagi muhokama yig'inlari doim ochiladigan bo'lib, buning bilan bir qancha ko'p amerikalik o'quvchilar uyg'urlar haqida ma'lumotlarga erishmoqda.